бірақ мына қолым, сол қолым, сол институттан кейін жұмыс істемей қалды. Я когда пришел, былай мына вообще ноль. Молодец, аға. Жан тәнден кейін менің давление да түсті. Одан кейін менде қант болған. Қазір менің қантым 5-7 дәріні қойдым. Бір жігіт келді, жаңағы Эдисон ба, аурумен қолы сілкеліп. Сол жігітті қолы сілкілмей 5 жыл ауырып жүрген, ол да біздің көзімізше жазылып кетті. Дәрсіз денсаулық. Мен көрсетіп жүрген тыныс алу жаттығулары, мұздай сумен шынығу, ағза тазалау, бәрін сіз тек қана дәрігердің кеңесімен, болмаса біздің орталыққа келіп жасаңыз. Өзіңізден жасасаңыз, денсаулығыңызға қауіп төнуі мүмкін, жауапкершілік өзіңізде. Ассалаумағалейкум, қазақ елім. Бірінші мен өзімді таныстырып өтейін. Менің есімім Жанжігіт Байжігітұлы Жүсіпов. Туып өскен жерім Қызылорда облысы Қазалы ауданы. Ал мен өзімнің бір жағдайымды айтайын дегенмін. 2015 жылы үлкен давлениеға ұшырап, 240 болып, инсульт алдым. Ишемический инсульт дейді. Сол инсульттан мына бір қолым, аяғым онша жұмыс істейді, тілім күлмеріп, басыма гематома болып, кәдімгідей есінсіреп қалдым. 5 күн больницада жатып, әрең есіме тұрып, сөйтіп врачтар аман есен аяғыма тұрғызды. Содан бері міне 10 жыл сол врачтардың арқасында күнде дәрілерін ішем, жаңағы нелерін аламын, лечение алып жүрем. Бірақ мына қолым, сол институттан кейін жұмыс істемей қалды. Осылай тұрып қалды қолымда. Содан әрі-бері неттім, жүрдім, қалай болады бұл деп. Анда-санда гимнастика жасаймын. Онша болмады нәтиже. Содан бір күні өзімнің жарым Ғалия жолдасым маған дейді, Жәке, говорит, мен бүгін, говорит, передача көрдім Инстаграмнан. Осындай бір жан мен тән деген бір не бар екен, мекеме, солар осы денсаулықпен айналысады екен. Сол жерде бір әйелді көрсетті дейді, жаңа қолын жүрмей қалған, көтермей қалған қолы көтеріліп кәдімгідей нетті дейді. Содан дереу бәрін тастадым да, сол 2 күннің ішінде жанмен тәнмен хабарласып, нетіп, сол июль айында 92-ші ағымға барып, сол жерден ем алдым бір жеті. Сол ем алғаннан кейін басталғанда, онда онша сенім болған жоқ, ойладым, тағы да 10 жылда көтерілмеген қол не болады, бара берейінші бір. Қайда қалмаған ақша бір болады деп, жоғалтып таласын. Содан барып, бір күн болды, 2 күн болды. Үшінші күні жаңағы таңертең неге түстік, жаңағы мұздай ваннаға. Содан бұлай қолымды жылжытсам, кәдімгі қолым көтеріліп, кәдімгі жақсы болып қалдым. Содан тағы да қасымдағы жігіттер бар, бәрі бүйтіп жүрген адам, аға қолын көтерші деді, сол қолымды көтер, кәдімгідей қолым жақсы болды. Я когда пришел, мына вообще ноль. Молодец, аға. За 2 дня 3 килограмм кетті, и вообще, и уже приседаю, колено ауырады. Молодец, супер. 4 жаста. Ең кенже қызымның күйеу баламыз біздің мына йогадан инструктор международного класса, мына Индиядан бітіріп келген. Соның өзі айтады, папа, говорит, это, говорит, очень хорошо, дейді. Это результат, говорит, вот этой фирмы. Папа, я скажу, говорит, мы тоже йогой занимаемся, но многие так быстро, тем более в течение недели бір жетінің ішінде міне осындай үлкен жетістік мен өзім таңғалдым. Мен ауылым бәрі білет, жүрдегілер деген почти жаңа неде шолақ қолдап жүретін. Мен қолыма жұмыс істеп, өзім бір қолыммен былай жұмыс істеп. А қазір міне, Құдайға шүкір, 2 қолымда міне отырып, шалқиып отырып, нететін болдық. Барлық мәселе адамның миында екен ғой. Ми деген барлық осында келіп, сол ми барлық жерге не бере. Ана өліп қалған менің клеткаларымды сол
ми арқылы сол оянған ғой жаңағы мен клеткам. Сондықтан міне қолым деген қазір мен вообще жүре алмай, қолды көтере алмай, бір инвалид енді, бірақ қолмен жұмыс істеп жүрген адам міне. Айтпақшы мен неде де болғанмын, ана частный мануальный терапия деген бар. Оларға да бардым. Жасады. Көзінше жаңа қолым кәдімгідей көтеріліп кеткен сияқты, бір көтеріп кеттім. Үйге келдім, қолым қайтадан рас орнына түсті қалды, қатып қалды сол күйінше. Мынау енді сіздерге келіп, мына жанмен тәнге келгеннен кейін енді мен өзім осы уақытқа шейін мына жан тән 2 жыл болыпты ғой. 2 жыл бұрын барғанда баяғыда уже басқаша болатын бе. Баяғы орысша айтқанда лучше поздно, чем никогда дейді. Салмағым түсті. Бір жетінің ішінде 5 килограмм салмақ, 98 килограмммен бардым. Кетерде, суббота күні кетерде 93 килограммен шықтым. 5 килограмм бір жетінің ішінде кәдімгідей салмағым түсті. Екінші мен гипертоник, 15 жыл уже гипертоник дегенді бәрі біледі врачтар. Сол ылғи дәрінің арқасында жүргенмін. Сол неткеннен кейін давление өлшеп көрдім. Мен келген давленияларым всегда рабочий 160-та 120. Неден жағы жанмен тәнден кейін менің давлением түсіп, қазір 140-та 110, 100 болып жүр. Давление да түсті. Екінші. Одан кейін маған үлкен неткен, менде қант болған. 8,5-ға шейін көтерілетін қан. Сол неден кейін жанмен тәнге барғаннан кейін қазір менің қантым 5-те 7. Сіздің қандыңыз қанша еді бұрын? 9-да 4 болған. Бесте 9. Ну-ка. Рахмет. Кәдімгі деген кәдімгі космонавтікі деп бәрі маған айтады. Сондықтан мені дәріні қойдым. 2 ай болды ғой, ағымынан өткеннің июль айында, осы қазірге шейін жаңа ішіп жүрген гипертонический дәрілердің бәрін қазір қойып, давлением қазір тұрақталды. 140, 100-ге өте жақсы, денсаулығым жақсы, ұйқым жақсы. Осы баняға да барам, мен өзімізде мына жерде бәрі бар, мына суық су өзімізде. Мен речке өлшемде түсе алмаймын, аяғым шамалы шайып алам, мынандай денемен түсуге. Ана жерде жаңа қасымда Оралдан келген бір жерлесім болды. Кіші жүз екен, айтты, аға кірді. Мен кірді, суға кетіп барасың, мен ойладым, мен суға түссем, суға кетіп қалатындай болдым. Думаю, утону еще. Қолымды жұмыс істемейді ғой, мен бір қолмен деп. Ана бала қасымда тұрыпты, бір сүңгідім, 2 сүңгідім, кәдімгідей бар, оя бір такой шок был. Өзім түсінбей қалдым. Одан кейін жақсы көріп кеттім. Маған наоборот сол жерде ана бала да күледі маған. Аға, енді сені көріп, мынадан қуып шығалмайтын болдық қой дейді, сені бассейннен. Я говорю, түсте де барам, түстен кейінде де барам. Кешке де йоганың алдында сағат 7-те строго күнде. Келгенде мына қолым вообще осыны қатып қалған, 10 жыл болды, жетпейтін. Міне осы жаққа келіп, міне қазір көтеріліп, міне уже қолмен мынандай жасаймын. Үйдегілерді бәрі біледі, мен қолымды вообще стакан көтере алмайтын, рюмка көтере алмайтын. Қазір өзім смузиді өзім ішемін мына қолмен. Құдайға шүкір, рахмет мынау жанмен тәнге. Соның арқасында міне түсіп мынау Ақтөбеден келген міне өзіменің, пожалуйста, бірге. Бұл да мен күнде маған массаж жасайды. Банка алдым, мына қараңыз. Банка бәрі жүрді. Очень все условия. Бүгін анализ жасады. Вообще у меня только простата немножко бит. Басқаның бәрі зеленый. Так что, амандық болайық. Оп! О, молодец, аға. Сырғын. Маған тағы да бір Ахметбектің ұнағаны, мен сендерді емдеген жоқпын дейді. Сосын ойладым, ау, кімді емдеді бізде? Сен өздерің емдедің деді да, маған сол өте ұнатты. Я говорю, молодец, біз өзіміз соны үйге келгенде де балалар айтамын. Ну как, папа десе? А я говорю, так и так, они же ведь возбудили, говорю, у меня мертвые клетки. И вот дали мне возможность, сигнал на мозгах, и мозги зашевелились. И у меня вот такой результат. Сейчас я говорю, утром каждый день давление меряю, у меня 140, это потолок, это для меня, для 75 лет,
Это шикарно, у меня и врачи, у меня и друзья врачи, много очень. Мен аяқпен былай таңертең былай 50 рет жасайтын едім. Қазір 150 рет. Я вот, у меня ноги сейчас болтаются как-то, юла сияқты. Потому что каждый день бірінші очередь осы биік суға отырып, аяғымның бәрін нетіп, жаңағы нетем. Ана жақта да бізге айтты, таңертеңмен тұрып, жаңағы 5-те тұрамыз ғой. Ол жерде де тағы да айтып кетуге болады, халықтар есе білмесе. Таңертең подъем 5-те, 5-тен кейін жаңағы жуынып неткенше сағат 8 болады, 8-де жаңа барып, бірінші күні саумал ішесің, 4 мезгіл саумал. Таңертең сағат 9-да, күндіз 12-де, түстен кейін 3-те, кешке 6-та. Оның арасында жаңағы 23 түрлі чайлары бар, дайындап қойған неше түрлі, соларды ішесің. Болды. Айтпақшы, мен бір нені айтайын, ол жерде сендер жаңағы қазы қарта деген ондай жоқ ол жерде. Ол жерде жаңағы ағарған екінші күні беретін жаңағы шұбат, тоже 4 мезгіл шұбат береді. Үшінші күні жаңағы смузи, мұны асқазанға да пайдалы болды. Бірінші күні қиын болмады ма? Ашыққан кезде? О, 2 күн, вообще 2 күн бар, рахмет сұрағыңа. 2 күн қарным ашып жүрді. Ана қыздардан сұрауға тағы да бір стакан құйып бер десем, ұят сияқты болды. Үшінші күні қарным шамалы неткеннен кейін айттым, қыздар маған тағы бір, пожалуйста аға, деп тағы бір не құйып берді. Кеуге уже қайттан, уже 5-ші күндері баяғы бір стаканмен ақ қарным ашқан жоқ. Уже үйреніп кетеді екен адам деген. Ана енді дәмді ғой, саумалдың өзі қандай. Арасында шай бар. Біздер жаңағы 92-ші ұғымның бәрінің почти 60% деген бәрі деген құлайған көтер болса. Өлеңін айтып, соңғы күн деген бәріміз суретке түсіп, 200 адам болдық сол кездерде. 92-ші жаңағы ағымның бәрі, бір жігіт келді жаңағы Эдисон ба, аурумен қолы сілкеріп. Сол жігітті қолы сілкілмей 5 жыл ауырып жүрген, ол да біздің өзімізше жазылып кетті. Көрді немене нетіп тұр да, ага, барған сайын нерв нетіп тұр. Керек не болып тұрсыз? Че жатыр? Нетіп тұр? Вот терің демал, просто тыныс алшы мен, немен бірге, қара немен бірге. 5 жылдан бері ауру жазылмайды. Бәрін айтқаны. Ты будешь всю жизнь таким останешься біріңді. Өмір бақи таблетка ементесің деп шешім шығарған врачтарға айтарым. Бәрі жазылады. Мен жаңақтан мұндай бақты. Мен таптым орынды. Жан менен тан. Алға. Тағы да бір неткем, жаңағы Ахмет Бектің несін портреттің астында 120 жыл деп жазылып тұрды. Мен соның алдына, а что такое деп сұрадым ғой халықтан. Сұрақ бересің ғой, что? Сонда Алла тағадан 120 берсең, саған құрғанда 100 бергеннің өзі саған жедеттеп, қандай не жасап қойған. Оның өзі психологический. Орысша айтқанда, просишь больше, а дадут тебе меньше деген сияқты. Қара оның несі. Ол кісінің мынау жасап жүрген тіршілігі, ол әр адамның қолынан да келмейді, әр адам оны жасалмайды да. Дәрісіз емдеу деген үлкен адамға әсер береді екен. Соған тырысу керек әр уақытта. Баяғыда біздің ата-бабаларымыздың бәрі дәрі болған жоқ қой сол кездерде. Олар да дәрісіз өздерінің жаңағы табиғат, далаға шығып жаңағы уақытысында тамақ жеп деген сияқты. Бұл тамақтың өзі де бәрі адамға әсер етеді. Ат жөн жоқ, жей берсең ол тамақты адамға у болады. А оны деген өзі мезгілімен, несімен, баяғы орысша айтқанда натуральный жесең, қазіргі деген натуральный де аз. Қазір міне. Сондықтан менің тілегім сіздерге ақ жол тілеймін. Жан мен тән ұжымына, оның үстіне бұлардың жасап жатқан мына нелері вообще үлкен ғанибет. Бұған мақтану керек, бұндай жігіттерді қоштау керек. Неге десеңіз, бұл жипашай, біз Сарыағашқа жылда барам ғой. Ондай әсер алған жоқ. Мен Сарыағашта да суда бар, мұздай да бар, бәрі де болды. Ол жерде де скважинаға түсіреді. Соны мынандай адамға нетіп, айтып, осының бәрін тәжірибелі жасаған адамға үлкен әсер береді екен. Сондықтан ұзағынан болсын, жан мен тәннің не дейміз, шипажайы әлі үлкейіп, осы Қазақстанға қызмет жасап жүре беріңіздер.
аман болыңыздар, бала шағаларыңыздың қызығын көріп. Аман болайық, жақсылықта болайық. Рахмет сіздерге.